17 қараша әлемде халықаралық шала туған балалар күні ретінде аталып өтеді. Бұл күн әлемдік деңгейде алғаш рет 2009 жылдан бастап ерекшеленген. Осы бастама арқылы шала туған нәрестелері бар отбасында кездесетін қиындықтар түйінін тарқату, оларға жан-жақты қолдау көрсету және осы бағыттағы жұмыстарға көпшілікті жұмылдыру көзделді. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, мұндай балалардың 80% қоғамның толыққанды мүшесіне айнала алады. Бүгінгі таңда өмірге асық, жарық дүниеге ғашық болып ерте туған сәбилер күтімі қалай жүзеге асырылуда. Бұл бағытта медицина саласының қауқары қандай? Әріптесім Аяушан Кириева тарқатып айтады. Данара, Данира, Динара. Бір үйдің үш күлі. Осыдан 8 жыл бұрын атана көңілін алаңдатып, жарық дүние есігін ертерек ашқан. Үшемді 35 апталық кезінде дәрігерлер кесір тілігінің көмегімен алыпты. Туылғанда салмақтары 1280, 1320 және 2400 грамм болған. Аналары Жанна Құрмашева бастапқы кездегі күтімі оңай болмағанын, осы ретте дәрігерлер тарапынан қолдау зор болғанын айтады. Ерте туған бөбектерді баптаумен қатар, бір-бірінен ажырату да оңай шаруа болмапты жасанаға. Мен жақай ауыстырғаннан кейін шатастырып алмас үшін бастарына зеленкімен бірінші балаға біреу, екінші балаға екі, үшіншісіне үш точка қойып сөйтіп жүрдік. Ожы бертін келе өзгергенде, ожы анасы болғасын енді айраласын ғой. Мысалы Данара, ана бөлі ответственный, сондай өзі үлкен, бірінші болғасын үлкендігін көрсетіп сөйтіп жүреді. Динарымыз бізде, мені ол кішкентайы. Ол андай нәзік, бірдеме жасай ғой десең, мен кішкентаймын ғой деп сөйтіп отырады. А Дарин ол дүниеге келгеннен бастап кішкене жыбырлақтау, әлі күнге шейін солай. Ал София Захаринаның дүниеге келген кезде салмағы бір келі шамасында болыпты. 26 апталық кезінде туған сәбидің өмір үшін күресін анасы әлі күнге ұмыта алар емес. Бұл күресте жеңіске жетуіміз дәрігерлердің арқасы дейді ол. Благодарность нашим врачам, медсестрам. Орталықтың дәрігерлері мен мейірбикелеріне алғысым шексіз. Біздің емдеуші дәрігеріміз ол кезде тым жас болатын. Соған қарамастан асқан жауапкершілікпен қарап өз баласындай алаңдаушылық танытты. Әр жарты сағат сайын Софияның жағдайын тексеріп, шырпыр болып жүретін. Олар маған да психологиялық рухани қолдау көрсетті. Ол кезде өте қиын болды маған. Ақ халатты абзал жандар мен жұбайымның арқасында барлығын жеңіп шықтық деп ойлаймын. Ауруханадан шыққаннан кейін де 5 жыл бойы тұрақты ем қабылдады. Қазір бәрі жақсы, шүкір. Қызымыз оқуда озат, беге және көрген. Кем гимнастикаға қатысып жүр. Облыстық перинаталды орталықтағы нәрестелер патологиясы бөлімшесінде өмір үшін күрес әлі күнге тоқтаған жоқ. Осыдан 2 ай бұрын жарықтың есігін ашқан Айша есімді нәрестенің салмағы 100 грамм болған. Қазір жағдайы жақсарған. Жуырда отбасымен, бауырларымен қауышады дейді дәрігерлер. Облыстық перинаталдық орталықтағы нәрестелер патологиясы бөлімшесінде өмір үшін күрес әлі күнге тоқтаған жоқ. Осыдан 2 ай бұрын жарық дүние есігін ашқан Айша есімді нәрестенің салмағы 700 грамм болған. Қазір жағдайы жақсарған, жуырда отбасымен, бауырлармен қауышады дейді дәрігерлер. 55 күн жан сақтау бөлімінде жаттық, аппаратта демалу, ИВЛ, СИПАП барлық аппараттарда жаттық. 12 күн терапия, патология бөлімінде жатырмыз. Қазір 1849 грамм салмағымыз. Жыл басынан бері облыстық перинаталдық орталықта 5900 сәби дүниеге келген. Оның 553-і мерзімінен ерте өмір есігін ашқандар. 25 нәрестенің салмағы бір келіге де жетпейтін деңгейде болыпты. Мұндай сәбилерге ерекше күтім қажет. Орталықта ол үшін барлық жағдай жасалған. Жыл санап заманауи құрылғылар қатары толығып келеді. Қазіргі таңда нәрестелер патологиясының бөлімшесі ашық және жабық күйвездермен, мониторлар және тамақтандыруға арналған аспаптармен, тыныс алу және өкпені желдету аппараттарымен қажетті дәрі-дәрмекпен толыққанды қамтылған. Мамандар мерзімінен ерте туылу ананың денсаулығына байланысты екенін айтады. Мамалардың денсаулығы өте қазір нашар. Көп жағдайда жас аналардың артериалдық давлениесі өте жоғары, қант диабеті өте көп және басқа да факторлар бар. Экстрагентальный патологиялар бар әйелдердің. Қазіргі жағдайда бізде осы бөлім 40 койкеге есептелген. Олардың алтауы реанимация бөлімі, қалғаны патология новорожных. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жыл сайын әлем бойынша 15 миллионға жуық сәби мерзімінен ерте туылады екен. Ата-ана қамқорлығы мен заманауи медициналық көмектің арқасында олардың тең жартысынан астамы қалыпты өмір сүріп, қоғамның толыққанды мүшесіне айналатыны дәлелденген. Аяужан Кириева, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.